Біз жақта кешелі бері сойған жер болып жатыр, қатты жел. Енді мынау өсіп тұрған қызанақтарды әбден аунатып қиратып жатыр, бірақ аман есен. Түбі жуан ғой бұл көшеттердің, түбі жуан, жақсы өскен, соның арқасында аман тұр, бірақ ұштары сынып жатыр. Енді мына қатты жел камерада білінбейтін шығар, енді Шымкентте де тұрып жатыр бұл жел, барлық жерде тұрып жатқан сияқты. Айтайын дегенім, жалпы осындай ашық саладан қарағанда мынау сияқты кішігірім теплица болса, жылыжай, жақсылап желге төзімді қылып, прочный қылып салып алсаңыздар, соның ішінде жаңағы дегенде риск аз. Ана құстай аман есен өсіреміз есіп көшетін, өйтіп анау поляға егеміз. Поляда ашық болғаннан кейін осындай жел болады, жауын болады, үсіктер болады, бұршақ ұрып кететін кездер болады. Ал мына жылыжайды бітіріп алсаңыздар, осындай жылыжай салып алсаңыздар, бұның ішінде ешқандай жаңағыдай қауіп жоқ. Оның үстіне ерте піседі, әп әдемі болып өседі, дұрыс қарай алсаңыздар, соның арқасында жақсы баға өткізіп молырақ пайда табуға болады. Ашық салада қиын ғой негізі, көбінесе жылдан жылға ауа райы өзгеріп бара жатыр, өздеріңізді білесіздер. Мүмкін болса осындай кішігірім болса да жылыжай салып, содан бастаңыздар тірлікті.